Жамбыл облысында 8 айдың қортынсы бойынша жасалған қылмыстар кемігендігі байқалады. Алайда бөтеннің мүлкін жасырын шымқыру әрекеттері азаймай отыр. Қалтарлығынан бастап, әлеметтік желі арқылы ақша істейтін алаяқтар көбейген. Әсіресе мал ұрлығы тыйылмай тұр, дейді полиция департаментінің өкілдері. Мамандар бүгінгі таңда мал ұрлығы өзекті мәселе болып отыр дейді. Биылдың өзінде мал ұрлаған 49 тұлға ұсталған. Оның ішінде 21 адамнан тұратын 9 топ Жамбыл, Қордай, Меркі, Талас және Шу аудандық полиция бөлімдерімен анықталған. Қолды болған 528 мал басынан иелеріне тек 253-і қайтарылған. Жалпы сомасы 20 миллион теңгеге материалдық залалдың орны толтырылыпты. Ал малдың жоғалуының басты себебі қараусыз қалуы дейді мамандар. Малды бақылаусыз қалдыру ұрыларға үлкен мүмкіндік туғызады. Өңірде жайылымға ешбір бақылаусыз жіберілетін жануарлар жиі жоғалады. Оларды іздестіру көп уақыт алады. Малды іздеп табу үшін де көп адам керек. Сондай-ақ қараусыз қалған мал жолдағы жүргізушілерге де қауіп төндіреді. Полицейлер көрсеткіші көбейген қылмыстар қатарына алаяқтықты да кіргізіп отыр. Карантин кезінде оңай олжаға кенелгісі келгендер үйде отырған азаматтардың сеніміне кіріп, тақырға отырғызып кеткен. Осылайша WhatsApp мессенджері арқылы 25 азамат бірнеше миллион теңгесінен айырылған. Айта кету керек, 8 ай ішінде полицейлер 80 қылмыстың бетін ашыпты. Қазір полиция департаментінде тек интернет алаяқтық қылмыстармен айналысатын арнайы жұмыс тобы құрылған. Әшер Ақсіберген, Азат Байтемір, 7-7 News.